Сәлеметсіздерме оқушылар, бүгінгі сабақтың тақырыбы туған өлкенің аңыз ертегілері. Бүгінгі сабақта туған өлке туралы аңыз ертегілерді білесіздер, және аңыз ертегілердің мән-мағынасын түсінетін боласыздар. Сабағымызды бастамас бұрын алдымен аңыз ертегі дегеніміз не, соны анықтап алайық. Аңыз халық шығарған көркем әңгіме, халық ауыз әдебиетінің тарихи негізі бар саласы. Қазақ аңыздарының ертегіден ерекшелігі сол, аңызда тарихта болған оқиғалар адамдар туралы айтылады. Ал ертегі ауызша айтылатын көркемдік әңгіме. Ертегіде халықтың бақыт, жайлы мекен, еркін өмір туралы үміт армандары баяндалады. Ертегі шындыққа бағытталмайды. Оның композициясы бас қаһарманды дәріптейді. Халқымыз туған жерге туындық деп бекер айтпаған. Отанға деген сүйіспеншілік, яғни патриотизм, кіндік қаның тамған жерің, өскен ауылың, қалаң мен өңіріңе, яғни туған жерге деген сүйіспеншіліктен басталады. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев патриотизмнің ең жақсы үлгісі орта мектепте туған жердің тарихын оқудан көрініс тапса игі. Туған жердің әрбір сайы мен қырқасы, тауы мен өзені тарихтан сыр шертеді. Әрбір жер атауының төркіні туралы талай-талай аңыздар мен әңгімелер бар. Әрбір өлкенің халқына суықта пана, ыстықта сая болған, есімдері ел есіне сақталған біртуар перзенттері бар. Осының бәрін жас ұрпақ біліп өсуге тиіс деп бекер айтпаған. Әрбір перзент өзінің туған өлкесінің тарихын білу арқылы оның қадірін түсінеді. Сондықтан бүгінгі сабағымыз туған өлке тарихына арналады. Әр адамның өзінің туған өлкесі бар. Бүгінгі сабақта біз еліміздің орталығы болған Нұрсұлтан қаласының тарихынан сыр шертіп, туған өлке туралы аңыз әңгімелерді айтатын боламыз. Балалар, бейне жазбаға назар аударыңыздар. Әлемді қауымдастықтың көз алдында Қазақстанның астанасы жаһандық әріптестік орталығына айналды. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен Астанада Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары кеңесіне Ислам ынтымақтастығы ұйымының саммиттері өтті. Нұрсұлтан қаласы Қазақстан Республикасының астанасы. 1961 жылға дейін қала Ақмола деп аталды. Ал 1961-1992 жылдары қалаға Целиноград атауы берілген болатын. Ал 1992 жылы Ақмола атауы қайта берілді. 1998 жылы отанымыздың астанасы осы қалаға көшіріліп, қалаға Астана атауы берілген болатын. Ал 2019 жылдың 20 наурызда Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев елбасының құрметіне қаланың атауын Нұрсұлтан қаласы деп өзгертті. Ақмола өміріндегі басты оқиғалардың бірі мұнда Астананың көшірілуі болды. Есіл жағасындағы еңселі елорда 1994 жылы 6 шілдеде Астананы Ақмолаға көшіру туралы шешім қабылданған болатын. Бұл Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен қабылданды. Ал 1995 жылы 15 қыркүйекте Қазақстан Республикасының астанасы туралы жарлыққа қол қойылды. 1997 жылы 10 желтоқсанда Ақмола ресми түрде Астана атанған болатын. Ал 1998 жылы 6 мамырда қала атауы Астана болып өзгертілді. Нұрсұлтан мен Есіл өңірінің тарихы тым әріде жатыр. Өзеннің қос қапталынан табылған тас құралдар ежелгі заманда адамдардың мекен еткенін көрсетеді. Екіншілік мәдениеті бұл өңірде біздің заманымызға дейін 8-ші және 5-ші ғасыр аралығында дамыды. Мұны қоладан жасалған орақтар және егіншілікке қажетті жер өңдейтін құралдардың табылуы дәлелдейді. Есілдің кең далалы аймағында бабаларымыз мал шаруашылығымен айналысқан. Мұны атбасар маңынан табылған жәдігерлер растайды. Ежелгі парсы және грек жазбаларында Есіл өңірін
ертеден исседондар деп аталатын тайпалар мекендегені жазылған. Кезінде қуаты асып, күші тасып тұрған ғұн империясының билеушілері Есіл мен Нұра өзенінің аралығында орналасқан Тайтөбеде үлкен қамал салған. Ғұн тілінде ақ батыс, ал мола қамал деген мағынаны білдіреді. Яғни ақ мола атауы батыстағы қамал деген сөзден шыққан. Бұл анықтаманы жазбаша тұжырымдаған Византия ғалымы Прокопий Кесарийский болды. Кейіннен отандық тарихшылар бұл тұжырымдаманың дұрыстығын тексеру мақсатында Қытайдың көне жазбаларына сүйеніп, бұл анықтаманың дұрыстығын тағы мәрте дәлелдеген болатын. Орта ғасырларда қазіргі Есіл өзенінің жағалауындағы Нұрсұлтан қаласы орналасқан солтүстік бөлігінде орта ғасырлық қала Бозоқ қаласының орналасқандығы туралы айтылады. Бозоқ қаласы керуен жолдарының тоғысында орналасты. Ғалымдардың пікірінше қала керуен және сауда орталығы болған екен. Қала маңында керуеншілер және жолаушылар үшін тоқтап демалатын ат шалдырып, түнеп шығатын орын ретінде қызмет атқарғандығын айтады. Қаламыздың тарихы тереңде жатқанын зерттеген археологтардың бірі Кемел Ақышев болды. Оның бастамасымен жасалған үлкен жұмыстардың бірі орта ғасырлық Бозоқ қаласының макеті сіздерге көрсетілген. 18-ші ғасырда Есіл өзенінің жағасында Нұрсұлтан қаласынан 10 шақырым жерде орналасқан Күйгенжарда Жәңгір ханның баласы Әз Тәукенің ордасы болған. Жоңғарлардың тегеурінді шабуылы Түркістанды амалсыз қалдырып, осында қоныс аударуға мәжбүрлеген. Қазақтың атақты билері мен батырлары Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Шақшағұлы Жәнібек, Бәсентейін Малайсары, Қыпшақ Қошқарбай, Қаздауысты Қазыбек би, Төле Әйтеке билерімен бірге ел тағдыры мен жер мәселесін ойластырып, мәжіліс құруға қолайлы жер боп саналды. Қазақ елінің құқықтық конституциялық құжаты саналатын жеті жарғыны дүниеге әкелген Тәуке және оның жанындағы дана билер Төле, Қазбек, Әйтеке би болды. Төленің ізін жалғастырушы орта жүздің хандары оның ұлдары Болат, Әбілмәмбет, Сәмеке болды. Қазақ билеушілері жоңғарларға қарсы тойтарысты күшейту үшін солтүстіктегі көрші Ресейден көмек сұраған болатын. Сәмеке бірінші Анна патшайымның қолдауына ие болып, одан оғдары және орта жүзде қала тұрғызуға көмек көрсетуін сұрады. Кейін Сәмеке Бұхара және Қоқанның белгілі шеберлерінің арқасында осы жерде Есіл өзенінің жағасында қала тұрғызған деген аңыз бар. Тәуке ханнан кейін елдің тілегінен туған Қазақтың ұлы ханы Абылай хан билік еткен болатын. Ол 48 жыл Сарыарқа төрінде билік жүргізіп, қуатты мемлекет құрды. 1832 жылы 9 қаңтарда Ресейдің императоры 1 Николай Ақмола сыртқы округының ашылуына рұқсат еткен болатын. Округтің ресми ашылуы 1832 жылы 22 тамызда болды. Бұл өңірдің аға сұлтаны болып, Тәуке ханның тікелей ұрпағы Қоңырқұлжа Құдайменді сайланған болатын. Балалар, Қазақстан аумағында 85 мыңнан астам ұсақ ірілі өзендер бар. Солардың жетеуі ғана 1000 шақырымнан аса аға деген. Соның бірі Есіл өзені. Есіл өзені ежелден ақ адамдардың қонысына айналған ата жұрт саналды. Есіл өзені Сарыарқадағы Нияз тауынан басталып, Батыс Сібірге жеткенде Ертіске қосылады. Өзеннің жалпы ұзындығы 2450 шақырымды құрайды. Нұрсұлтан қаласын қағыз жарып ағатын өзен ағысы баяу. Көктемде қар сумен толығып, арнасынан асып, мінез көрсететіні бар. Құрғақшылық кездері су азайып, тіпті 1937 жылы арнасы кеуіп қалған көрінеді. Патша үкіметтің отаршылдық саясатына қарсы күрескен Кенесары әскері арқадан Жетісуға ауған тұста көтерілісшілердің рухани көсемі болған Досқожа жырау бұл қоныстан кеткен соң көреміз бе дүние-ай, мына жатқан Есілдің көкарай тартқан өзенін деп толғапты. Балалар,
Бүгінгі сабақта алған білімдеріңізді пайдаланып, тапсырманы орындайық. Көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойыңыздар. Қане балар, тапсырманың дұрыс жауабына назар аударыңыздар. 1961 жылға дейін қала Ақмола деп аталды. 1961-62 жылдары Целиноград, ал 1992 жылы қайтадан Ақмола деп өзгертілді. 1998 жылы мұнда отанымыздың астанасы көшіріліп, қалаға Астана атауы берілген болатын. Ал 2019 жылғы 20 наурызда қаланың атауы Нұрсұлтан деп өзгертілді. Сонымен балалар, бүгінгі сабақты қорытындыласақ, бүгінгі сабақта Нұрсұлтан қаласының көне тарихынан көптеген мағлұмат алдыңыздар, еліміздің бас қаласы туралы аңыз әңгімелерді білдіңіздер. Әр адам өзінің өлкесі туралы көп мағлұмат білуі тиіс. Тарихты тану ол өлке танудан басталады. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Асан қайғы жырлары асыл қазына». Бүгінгі сабақта көркем шығармалардан шағын көлемді үзінділерді мәнерлеп оқисыз және жатқа айтасыз. Өлең құрылысына талдау жасайсыз. Дала данышпаны Асан қайғының рухани мұралары халық санасында сақталған. Бүгін ақын, жырау, философ, халық арасында Асан қайғы атанған Хасан Сәбитұлының түрлі тақырыптардағы нақыл сөздері және өлеңдерімен танысатын боламыз. Шығармалармен танысып қана қоймай, мәнерлеп оқимыз, жатқа айтамыз. Ендеше, алдымен мәнерлеп оқудың және өлеңді жаттаудың ережелерімен таныс болайық. Мәнерлеп оқу дегеніміз мәтінді, оның мазмұнын тыңдаушыға әсерлі етіп жеткізу үшін ондағы сөздердің дыбыстық үйлесімін, екпінін, дауыс ырғағын, әуенін сақтап айту. Мәнерлі оқудың қажетті шарттарына дауыстың анық естілуі, оның үнділігі, әуені, яғни дауыс күшінің, үннің биіктеуі мен төмендеуі, оқу қарқынның бірде жылдам, бірде баяулауы, лебізділігі жатады. Оқу техникасы дұрыс тыныс алуды, үннің құлаққа жағымды, сөздің буынның ашық, айқын болуын талап етеді. Міне оқушылар, мәнерлеп оқудың шарттарымен таныстық. Енді осы шарттарды орындай отырып, бәріміз бірге өлеңді мәнерлеп оқиық. Еділ болда жайық бол, ешкім менен ұрыспа. Жолдасыңа жау тисе, жаныңды аяп тұрыспа. Ердің құны болса да, алдыңа келіп қалған соң, қол қусырып барған соң, аса кеште қоя бер, бұрынғыны қуыспа. Ақын болса біреуде, айыбын тапта ала бер, ерегесі бұрыспа. Сенікі жөн болса да, атың шықпас дұрысқа. Мінезі жаман адамға енді қайтып жуыспа. Тәуір көрер кісімен жалған айтып суыспа. Өле тұғын тай үшін, көше тұғын сай үшін, желке терін құрысып, әр кімменен ұрыспа. Ашу дұшпан артынан түсіп кетсең қайтесің, түбі терең қуысқа. Міне оқушылар, Асан қайғының тәлім мен тағылымға толы өлеңін бәріміз бірге мәнерлеп оқыдық. Енді осы өлеңнен өздеріңіз тұжырым жасап көріңіздер.
Оқушылар, сіздер берілген өлеңнен өз тұжырымдарыңызды жасадыңыздар деген сенімдемін. Ендеше өз жұмыстарыңызды мына нұсқамен салыстырып көріңіздер. Асан Қайғының өлеңіне тұжырым. Біреумен дауласпа. Досыңның әрдайым жаннан табыла біл. Жаман адамға жақындама. Жақсы адамға өтірік айтып араны суытпа. Ашуға ерік берме. Міне оқушылар, Асан Қайғының бұл өлеңі арқылы тәрбиенің қайнар бұлағын көруге болады. Әрдайым жақсылыққа ұмтылу, жаманнан жиренуге шақырады. Сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Сіздерге мына ой қозғау сұрақтарын қойғым келіп тұр. Өлеңді қалай тез жаттап алуға болады? Өзіңіздің өлең жаттауда қандай әдісіңіз бар? Бір шумақ өлеңді неше уақытта жаттайсыз? Сізге өлең жаттау қаншалықты қиын? Міне, осы сұрақтар төңірегінде ойланып, жауап беріп көріңіздер. Оқушылар, сіздер сұрақтарға жауап берді деген сенімдемін. Ендеше, өлеңді қалай тез жаттап алуға болады? Жалпы, өлең жаттаудың ережелерімен таныс болайық. Бірінші қадам. Өлеңді тез жаттап алу үшін дауыстап оқу қажет. 2-3 мәрте қайталау керек. Екінші қадам. Оқу барысында өлең ішіндегі ұғымды түсініп, сол сәтті елестетуге тырысыңыз. Аз да болса бір көрініс орнайды, немесе сұлбасы қалады. Үшінші қадам. Қағазға түскен өлең жадыда жақсы жатталады. Қайтара дауыстап оқыңыз. Төртінші қадам. Өлең жаттау қиынға түсіп жатса, бірнеше шумақты бөліп алып жаттап көріңіз. Бесінші қадам. Өлең есте жақсы сақталу үшін ұйқыға жатарда 20 минутты қайталауға жұмсаңыз. Және таңертең 1-2 рет қайталап тұрыңыз. Оқушылар, өлеңді тез жаттап алу үшін есте сақтау қабілетімізде жақсы болу керек. Ендеше сіздерге есте сақтау қабілетін жақсарту үшін мына екі әдісті ұсынамын. Және оны сіздер әрдайым әдетке айналдыра біліңіздер. Бірінші әдіс – көп кітап оқыңыз. Кітапты оқу барысында миыңызды кейіпкер, оның мінез құлқы, сезімі, оқиғалар жайлы ақпаратты жаттауға мәжбүрлейсіз. Мида нақты бейнелер құралып, қабылдауыңыздың жақсаруына себепші болады. Сол арқылы оқу сіздің есте сақтау қабілетіңізді жақсартып, зияткерлігіңізді жетілдіріп, сөзді қорыңызды байытады. Екінші әдіс – сөзді қорыңызды көбейтіңіз. Сізге түсініксіз сөздердің анықтамасын табу үшін сөздіктерді қолданыңыз. Сол жаңа сөздерді өмірде қолдану арқылы жаттаңыз. Міне оқушылар, осы ережелерді сақтай отырып, Асан Қайғының өлеңін бірге жаттап көрейік. Таза мінсіз асыл тас су түбінде жатады. Таза мінсіз асыл сөз ой түбінде жатады. Су түбінде жатқан тас жел толқытса шығады. Ой түбінде жатқан сөз шер толқытса шығады. Міне осы өлеңді бірге жаттап көрейік. Оқушылар, сіздер берілген өлеңді жаттап алды деген сенімдемін. Ендеше барлығымыз бірге осы өлеңді жатқайтайық. Таза мінсіз асыл тас су түбінде жатады. Таза мінсіз асыл сөз ой түбінде жатады. Су түбінде жатқан тас жел толқытса шығады. Ой түбінде жатқан сөз
шер толқытса шығады. Жарайсыздар, міне асан қайғының тамаша өлеңін барлығымыз бірге жатқа айттық. Ендеше сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Оқушылар, мақсатымызға сәйкес, бүгін өлең құрылысына талдау жасаймыз. Естеріңізде болса, өткен сабақтарда өлең құрылысы туралы сіздер білген болатынсыздар. Көркем әдебиет өлең түрінде де, қара сөз түрінде де жазылады. Өлең түрінде жазылған көркем шығарманы поэзия дейміз, ал қара сөз түрінде жазылған көркем шығарманы проза дейміз. Сөйлемдегі бунақ, буындарды алатын болсақ, белгілі бір тәртіпке бағынатындығын байқаймыз. Егер бұл тәртіп болмаса, сөйлемдер өлеңді қасиетінен айырылады. Демек бұл өлең құрылысына тән ерекшелік заңдылық. Міне осы заңдылықтарды сақтай отырып, мына берілген өлең құрылысына талдау жасаңыздар. Әділдіктің белгісі біле тұра бұрмаса, ақылдының белгісі өткен істі қумаса, жамандардың белгісі жауға қарсы тұрмаса, залымдардың белгісі бейбіттің малын ұрласа. Оқушылар, сіздер тапсырманы орындады деген сенімдемін. Ендеше бірге тексерейік. Бұл өлең 7-8 буыннан, 8 тармақтан, 2 бунақтан және 2 шумақтан тұрады. Жарайсыздар, осымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта өлеңді мәнерлеп оқыдыңыз және жатқа айттыңыз. Мәнерлеп оқудың және жатқа айтудың ережелерін білдіңіз. Асан қайғының өнегелі сөздерімен таныстыңыз. Өлең құрылысына талдау жасадыңыз. Асан қайғы елдің ертеңін ойлап, еңсесін биік көтеруді өмірлік мұрат еткен абыз. Оның есіміне қайғы анықтаушының жалғануы жеке басының мұң-мұқтажы емес, ел мүддесінен туған. Асан қайғының әрбір нақыл сөздері тәрбиенің қайнар бұлағы, асыл қазынасы. Оқушылар, бүгінгі сабақта асан қайғының асыл ойларымен, нақыл сөздерімен сусындадық. Өздеріңіз асан қайғының басқа да нақыл сөздерімен өлеңдерін тауып, жаттап алыңыздар және достарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – теңдеу. Бүгінгі сабақта сіз теңдеу шешімдерінің дұрыстығын тексеруді үйренесіз. Теңдеу шешу дегеніміз не еді? Мысалы, мына теңдеу бізге берілсін, оқиық ия. X пен 67-нің қосындысының 18-ге бөліндісі 4-ке тең. Бұл жерде белгісіз табу үшін мына өрнектің мәнін, яғни 4-ті бөлгішке, яғни 18-ге көбейтеміз. Сонда x пен 67-нің қосындысы 4 пен 18-дің көбейтіндісіне тең болады. Ары қарай шығарамыз. X пен 67-нің қосындысын сол күйі жазып, 4 пен 18-дің көбейтіндісінің мәнін жазамыз. 78-ке тең. Сонда x пен 67-нің қосындысы 72-ге тең. Ары қарай x-ті қалай табамыз? Ол үшін өрнектің мәнін, яғни мына 72-ні жазып, одан 67-ні азайтамыз.
Бұл жерде 67 дегеніміз не еді? Ол қосылғыш. Демек, ережесі бойынша қалай айтамыз? X-ті табу үшін өрнектің мәнінен қосылғышты азайтамыз деп айтамыз. Ал сонда X тең болады 5. Міндет түрде тексеру жүргіземіз. X тең болады 5 дегеніміз бұл бізде теңдеудің түбірі. Мына берілгендегі X-тің орнына осы түбіріміз апарып қоямыз. Сонда тексеруді жүргізіп 4 тең 4 деп жазып қоямыз. Өте жақсы. Енді балалар келесі тапсырмаға көшейік. Бізге мәтінде есеп берілген. Оқиық. Дүкендегі орам матадан 16 метр мата сатылды. Қалған матадан әрбір көйлекке 3 метрден жұмсап, 8 көйлек тігілді. Яғни әр көйлекке 3 метрден жұмсаған екен. Енді сұрақ. Дүкендегі орам мата алғашқыда неше метр болған? Осыны табайық. Әрине балар бірінші шартын жазамыз. Алғашқыда X метр мата болды, яғни белгісіз. Сатылды 16 метр мата. Және әрбір көйлекке 3 метрден кетті, және 8 көйлек тігілді. Алғашқыда қанша метр мата болды, соны табуымыз керек. Шешуін біз теңдеу құру арқылы шығарамыз, оқиық. X пен 16-ның айырмасы 8 бен 3-тің көбейтіндісіне тең. Бұл жердегі X деп тұрғанымыз алғашқыда болған маталар саны, яғни белгісіз. Азайту 16 деп тұрғанымыз сатылғаны. Ал 8 бен 3-тің көбейтіндісі деп тұрғанымыз әрбір көйлекке 3 метрден жұмсап, 8 көйлек сатқанымыз. Сол үшін екеуін көбейттік. Енді бұны шығарайық. X пен 16-тың айырмасы солай қалады, және 8 бен 3-тің көбейтіндісі 24-ті береді. Әрі қарай X-ті қалай табамын? Ереже бойынша өрнектің мәніне, яғни 24-ке азайтқышты, 16-ны қосамыз. Жауабын жазайық. 24-ке 16 қоссақ 40 шығады. X тең болады 40. Бұл бізде теңдеуіміздің түбірі, бірақ есеп әлі аяқталған жоқ. Бұл 40 деп тұрғанымыз X-ке тең е. Абзайтты қой, алғашқыда X метр мата болған деп. Яғни осы 40 деп тұрғанымыз, алғашқыдағы маталардың өлшемі 40 метр. Тексереміз теңдеуімізді дұрыстығын білу үшін. Осы 40-ты берілгендегі X-тің орнына барып қоямын. Сол кезде шығаратын болсақ, 24 тең 24 шығады. Жауабын жазып қояйық бұлар. Бізге алғашқыда қанша метр мата болғанын білу керек еді. Біз 40 деп таптық. Сонда жауабы алғашқыда 40 метр мата болды. Өте жақсы. Келесі тапсырма. Оқиық. Таразының сол жақ табақшасында 2 алма және 100 грамм гыртасы бар. Ал оң жақ табақшасында 500 грамм гыртасы бар. Және бізге бір алманың массасын табу керек. Шартын жазамыз. Бір алманың массасы қанша? Бізге берілмеген, яғни белгісіз X грамм деп жазып қоямын. Сол жақтағы гыртасы 100 граммға тең, ал оң жақтағы гыртасы 500 граммға тең. Алманың массасы қанша грамм? Осыны бізге табу керек. Шешуі, бұнда да әрине теңдеу құрып шығарамыз. Теңдеуімізді оқиық. 2X пен 100-дің қосындысы 500-ге тең. Балалар, бұл жерде бізге осы теңдеуді арғай шығару арқылы алманың массасы қанша екенін табуға болады. Теңдеуімізді шығарайық. 2x бізде белгісіз болып тұр. Яғни оны табу үшін өрнектің мәнінен, яғни 500-ден мына қосылғышты азайтамыз. Яғни 100 азайтамыз. Жазайық сонда. 2x тең болады 400-ге. Әрі қарай x-тің алдында 2 тұр. Біз білеміз, 2 мен x-тің арасында жасырын көбейту бар. Яғни x-ті табу үшін мен 400-ді мына x-тің алдында тұрған 2-ге бөлемін. Ал x тең болады 400-ді 2-ге бөлсе қанша болады? 200. Демек, x тең болады 200 деп тұрған теңдеуіміздің түбірі осы бір алманың массасына тең. Себебі біз бастапқыда x деп нені алдық? Бір алманың массасын x деп алған болатынбыз. Жақсы. Енді міне түрде тексере кетейік теңдеуімізді. 200-ді мына x-тің орнына апарып қойсақ, 500 тең
500 шығады. Және жауабын жазып қояйық. X тең болады 200 болды. Яғни бір алманың массасы 200 граммға тең екен. Осындай балар мәтінде есепте теңдеу құру арқылы шығарғыңыз келсе, бастапқыда X-ті қайшама ретінде алып отырмыз, соны біліп алу керек. Біздің жағдайымызда біз X-ті бір алманың массасы ретінде алдық. Келесі тапсырма, есебімізді оқиық. Берілген сөйлемді теңдеу арқылы жазып, шыққан теңдеуді шешіңіз. Және теңдеудің дұрыстығын тексеріңіз. Осындай тапсырма берілген. Енді есептің берілгені. Тізбектей алынған екі натурал санының қосындысының мәні 2011-ге тең. Осы екі санды табыңыз. Жақсы. Алдымен балалар міндетті түрде шартын жазайық. Бірінші сан бізге белгісіз, яғни X. Ал екінші санды X пен 1-дің қосындысы ретінде жазамыз. Не үшін? Себебі есепте берілген екі тізбектес натурал сан. Яғни кезген натурал санды алсақ X болады, одан кейінгі тұрған натурал сан, әрине одан 1-ге артық болады. Сол үшін мен бірінші санды X деп алдым, екінші санды X пен 1-дің қосындысы ретінде алдым. Ары қарай, есептің берілгені бойынша қосындысы 2011-ге тең, жазып қоямыз. Және бұл қандай сандар екенін табу керек. Яғни бірінші натурал санымыз және екінші натурал санды табу керек. Шешуін жазайық. Бізге айтты ғой, екі натурал санды қоссақ 2011 шығады деп. Яғни біз соған сүйеніп екеуін қосамыз. Яғни бірінші санымыз X болып тұр. Екінші натурал санымыз X пен 1-дің қосындысы болып тұр. Барлығын қоссақ 2011-ге тең. Соны болар әрі қарай. Мына X пен X-тің қосындысы әрине бізге 2X-ті береді. Қалғанын өзгенше жазып қоямыз. Әрі қарай 2X 2011 мен 1-дің айырмасына тең болады. Әрі қарай орындап жазайық. 2X 2010-ға тең болады. Енді X-ті табу үшін қандай ереже бар еді? Мына өрнектің мәнін X-тің алдында көбейтіліп тұрған санға бөлемін. Сонда X 2010 мен 2-нің бөлінісіне тең болады. Ал сонда X-іміз 1005-ке тең. Енді балалар еске түсірейік. Біз X деп алғашқыда қайшаманы алдық? Біз бірінші санымызды X деп алдық шартында. Демек осы тапқан X-іміз осы бірінші санымыз екен. Сонда бірінші санымыз 1005-ке тең болса, осы жауабымызды орнына апарып қоямыз. Сонда бірінші санымыз 1005-тің өзіне тең болып тұр. Ал келесі санды табу үшін 1005-ке 1-ді қосамыз ғой. Себебі келесі тұрған сан ғой. 1005-тен кейін қандай сан тұр? Әрине 1006 деген сан тұр. Осымен балалар біз бірінші санды және екінші санды таптық. Шынымен ойлап қарасақ, 1005 пен 1006 тізбектес бір-бірінің қасында тұрған натурал сандар. Жауабын жазайық. Бірінші сан 1005-ке тең, екінші сан 1006. Енді балалар теңдеудің ережесі бойынша міндетті түрде тексере кетейік. Орын-орнына қоямыз. Қараңыздар. Мына теңдеудің орнына тапқан X-арымызды қойсақ, 1005 пен 1006-ның қосындысы 2011-ге тең. 2011 мен 2011 тең. Яғни дәлелдедік тең екен. Сонымен балалар, бүгінгі сабақта біз теңдеу шешімінің дұрыстығын тексеруді үйрендік. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.